Шығасыңдар сендер, кетпе. Мен вообще ауылдан кетпеймін. Мына ауылдан кете, ауылдан кетесің. И не үшін мен грядканы тазалауым керек? Иә, мен грядканы тазалап, тазалаймын, иә, бірақ маған не соншама сендердің үйлеріңді ремонттатын зат, еще ақша бермейсіңдер? Сонда сендер оны ремонттаймын, жарайды, ремонттап беремін, бірақ ақша бермейсіңдер. Не үшін, айтыңдаршы? Е, мына житель машинамды қағып жүр ғой. Шық, ешек, шық, ешек, бас малдар, мыналарың жынды. Достар, мынаны қараңдар, мынандай ешекті қараңдар, ешекті қараңдар. Ешек па сен? Машинаға мініп алып жүрсің, қара. А, екеуі де мініп алып, ешектер. Ей, ешек, шықыңдар машинадан, шықыңдар. Е, сендер мен жыныма тиіп жатсыңдар ма? Жыныма тиіп жатсыңдар. Еще ана менің машинамды айдап жүрсің, қара бәрін. Ей, ешек бассың. Мә, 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 кетіңдер, кетіңдер, қайтамын. Е, не сендер машинаға отырмағаннан кейін? Ей, ешектер, қара, шынымен мыналарды машинаға жынды бар десем, мініп алып тегі бұларың. Е, малдар, сендер тегі менің машинама мініп алатындар қандай адамсыңдар сендер, е? Е, біздің сенің машинаңа мінеміз, өзіміз білеміз. Қазір мен кет, кет, кет ауылдан, кетсем, кетемін, жарайды, кетсем, кетемін. Достар, бұлар мен кете алмайды деп тұр ғой, кете саламын, маған бәрібір. Мына ноутбугымды обязательно аламыз. Менің ноутбугым обязательно керек болады. Так, мына мына сындырайын, не алмай, сынбай жатыр мынау. Хопа, қазір мына сандукты алайын да. Опа, сандукты алып аламыз. Так, мынаны шлемнің көзіне сандукты, мына сандуктың ішіне мына заттарды салып тастаймын. Барлық ақша заттарын бәрін қазір көтеріп апарамыз. Сол қазір, достар, мыналардың жынды ма, бір бәле. Достар, короче, мен қазір мына сандукты алып, мен ана жаққа барайын түсірейін. Әйтпесе мыналар жынды, достар, маған өйтіп сөйлейтін өз қақып алып. Енді, достар, мен қазір ана жаққа жеткен кезде, сол кезде бір жерлерге бір барам. Сол кезде, достар, мен енді айдалаға бармаймын ғой, ана айдалаға. Мынаның үстін, достар, мына үстін маған бәрін жаңғыртып. Давай, жетіңдер. Кет дейді, кете саламын да, кете саламын. Әдемі жерге барамын енді. Сол енді бір жерге жетемін, сол кезде кетемін. Достар, короче, мен ауылдың жанында тұрмын. Қазір не болып жатқанын көрмеймін де мен. Олар вообще попутали маған. Достар, енді заттарын бүйтіп, бүйтіп қойып тастаймыз да. Е, маған тезірек кеш батпай тұрып, достар, үй салып алу керек. Маған үй салып алу керек кеш батпай тұрып. Мына заттарын бүйтіп қойып тастайын да. Так, мына заттарды қойып тастайын, мынаны да. Енді маған ақша, ағаш керек. Сол үшін мен өзім балтамды аламын да. Бәрібір кішкентай үй соқсам да, бәрібір маған, бірақ үй соғу керек болып тұр. Енді, достар, мен қазір ағаштарды жинап алайын, сол кезде кездесеміз. Уф, жақындап қалдым ғой, міне тұр ғой. Уф, енді мына жаққа бір үй салайын, кішкентай болсын да, бүйтіп үй салып тастайын. Так, нормально, бір кішкентай бір үй соға салайын. Ноутбук заттарын қоя салайын да. Енді, достар, мына жаққа бүйтіп үй салайын. Достар, айтпақшы, сіздермен амандасыппын ғой. Достар, короче, сәлем, достар. Мен бірге айтып тұр, амандасып үлгерген жоқпын ғой. Аналардың сразу деген еще маған, достар, үйлерімізді ремонттаймыз, еще грядка жинасаң да, ақша бермейміз, анау мынау, анау мынау, өйткені біз сен, өйткені игроксың, сен креатив ала аласың деп, біз ала алмаймыз, бізге тиесілі емес креатив деп. Тиесілі емес болсам да, ақшаларымды істеңдер. Маған өйтіп жау болса, еще креативтен ақша алып дейді. Креативке де ақша керек қой мүмкін. Еще мен сен креативтен еще қылып аласың или быстрее стройка деген бір мод жазып аласың, гуглға кірсең шығады деп. Ту жындылар ғой, жындылар, жындылар. Жынды болса өйстіп істей ма? Жынды ғой олар бәрі. Так, енді осы жаққа кішігірім бір үй соғып қалсам. Үй соғып алу керек, әйтпесе түнде зомбилар келсе тағы да. Или зомбилар келмеуі мүмкін. Енді заттардың бәрін бүйтіп бүйтіп. Топа. Мына енді мына шетін істейік, хопа. Мына суға түссем жетемін екен. Уф, жеттім ғой. Жетпеймін ба деп ойладым. Түсі, короче, үйін соғып бітейін, сол кезде көрсетеміз. Түсі, короче, үйімді өйстіп бітірдім, әйтпесе анаумен де жетпей қалады. Мына бетін жаққа қоя салып. Блок жетпей қалады, соның кесірінен енді осындай болып қалды түсі. Мына затты мына жаққа саламыз да, мына заттардың бәрін енді түсіп салып тастайын. Түсіп градканы жинаған заттарым мынаның бәрі. Енді қазір өзімнің жиһаз заттарымды істей салайын. Иә, қазір бірінші маған мына заттарды қазір саламын ғой сандықта. И осыны содан кейін мына осы мына заттарды сала салайын. Содан кейін басып қоятын зат жоқ енді. Қазір осы жерге енді істеп кішкентай болып. Е, блок керек тұр ғой маған. Блок керек тұр. Мынаны ала салшы, бүйтіп мынандай сындырып тезірек, тезірек, тезірек. Айтпақшы, бағана топорым бұзылып кетті. Дубты аламын да. Дубты аламын да, достар. Дубты алып, достар. Осы жерге қойып жібермеймін ба, так. Бүйтіп бас жіберіп өзім ноутбугымды бүйтіп қоямыз. Ноутбукты қоямыз. И достар. А, маған түсі қазір ноутбугымды қойып алайын, сол кезде кездесеміз. Уф, вот мына төсегін бүйтіп жинап қоямын. И қазір ноутбугымды бүйтіп мына жақта сет ұстаймын екен айтпақшы. Қазір жаңбыр жауып отыр ғой. Мына тайм сет жаза салайын қазір. И астына өзіміз. И достар. Міне, достар, мен өзім заттарымды орналастырып алдым. Мына блоктарымды, заттардың бәрін қойдым мен мына мынаған бүйтіп мынаны суға түсіп кетті, суға түсті. Қайда қойсам болады түскен? Осы жерге қоя салайын, достар. Мына есігін жауып қояйын, тағы да шетелдерге айдап кетсе. Опа. О, міне, достар, салоны күшті. Өзіме ұнады машина. А, еще ана басындағы мынандайын ше сүртіп тастаған ғой, қарасаңыздаршы. Ау, жуып алған ба, бір нәрсе істеген ғой. Жындылар ше. Е, по-любому, достар, олар жалынып келеді. Менсіз, менсіз деп жатыр. Қазір келеді ғой қайтып. Е, мен қарным ашып ше. Тамақ жеп болмаса, мен қарным ашып кетті. Қазір жеп алайын тамақ. А, точно. А, болды, картошка жеп алдым мен, сәбіз. Енді тамақ та жоқ, мен қандай мына картошка мен не зат, содан кейін. Достар, енді бұл жақта айтпақшы, пшеницадан нан істеуге болады ғой. Нан істеуге болатын еді ғой. А, достар, бізге верстак керек мына жақтан. Мына заттарды алайын да. Так, екі зат. Мынаны алайын. Ей, мына алынбай жатқан несі? Дурак па анау? Екінші рет түсейін ба? Ей, мына достар, қараңдар. Міне, мынау блокты бермей жатқан несі? Ей, мына не, ей, мынау блокты бермей жатыр, достар. Майнкрафт. А, болды, бітті. Енді осыған қанша блок жетеді? Так, енді бізге верстак керек. Верстак керек. Содан кейін верстакты енді өйстіп мына жерге қоя салайық. Идеально бүйтіп тұрсын осы жерде. И енді бізге, достар, тағы да не қою керек еді, айтпақшы. Ей, есіне шығып кеткен айтамыз да, достар. Енді зат не істеймін ғой? Нан істейміз. Нан, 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 нан. Нан, нан. А, міне, достар, нан, нан, нандарды алып аламыз да. Енді осы тамақты жеп алайын, достар. Мына төрт блок қалып қалды. Бұл төрт блокты, достар, мен қазір не істесем болады? Төрт блоктан дым істелінбейді ғой, айтпақшы. Так. Бұл жақтан кесе істеледі екен, мынандай кесе. Кесені алайын. Так, мынандай горшок дейді. Так, достар, енді тамағын жеп алайын. Так, ой, мына кроватьны сындырып жібердім ғой. Ей. Енді бүйтіп. Мына жынды ма анау, сынбай жатқан несі? Мына жаққа қойып жібермін. Е, мал, сынбай жатқан несі? Жынма деп жатыр. Болды, мына жаққа қоямыз да. Мына төрт блокты бүйтіп. Мен мына жерді бітіре салмайын ба мен? Иә, осы төрт блок как раз керек болып тұр еді ғой. Өйстіп бітіре саламыз мына жерді. Жеткенше бітіреміз енді. Үстінен жаңбыр жаумайды деген ойдамын. Енді, достар, қазір мен видеоны түсіріп сіздерге енді не істейтін боламын. Ё-моё, не болды? Не келіп тұрсыңдар сендер? Жындысыңдар ма? Е, бізді бәрі жіберді. Кешірші, бізді ауылға ештеңе болмады, бірақ зомби барды. Кеше уже үш зомбиді, үш зомби ауылды бітіп қалған жоқ, жительдерді өлтіріп кетті. Үш зомби, төрт жительді өлтіріп кетті. Біз далаға шығуға қорықтық. Содан кейін әрең дегенде келдік осы жерге дейін. Әрең дегенде келсеңдер, не болыпты? Пожалуйста, біздікі қателік болды. Өтінемін, бізді ауылға қайтшы, әйтпесе ешқандай қызық болып жүрген жоқ. Қызық болып жүрген жоқ па? Онда өздерің барып, өздерің отырмайсыңдар ма? Ана күні ғана істеп жатыр едің ғой. Осыдан 2 апта бұрын не істеп едіңдер ғой? Ана мынау, мына мынау, мына мынау деп жатыр едіңдер ғой. Достар, мыналарын құлат етсін. Пожалуйста, қайтшы. Е, қайтсам қайтатын шығар мен. Қайтпаймын мен, не істеймін мына, қайтпаймын. Пожалуйста, қайтшы. Жарайды, қайтсам қайтамын мен. Не істеймін мен, жительдердің көңілін түсірмей ақ қойыңызшы. Кровать деді. Мынаны заттарды тастап жіберейін да. Мына зат керек емес. И кроватьты алайын. Кровать. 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 Енді кровать сындыра саламыз. Мына заттар тұра берсін, мына ноутбукты қазір өзім үйге барып қоя саламын ғой. Так, енді жүріңдер, ал, жүріңдер. Енді қимадым ғой енді ауылымды. Не істейін енді? Е, мен кеттім. Кеттім. Ей. Эх, қай жерге шықсам болады, қалай шықсам болады? Что, короче. Он тұр. Ой, шыға алмай отырмын, түсіріп. Қалай шығатынын білмей отырмын. Ай, мен суға Бітті. Енді түсінбесем, мына жерде басқа болсын. Мына жер түсінбей. Мына жаққа түсінбей. Осындай болмаса. Бұны мен достар, қалай өтетінін білмедім енді. Машинамен ауылға жетемін сол кезде. Соны мен ауылыма да жетіп қойдым. Жетіп қоямын дегенде келдім. Қане, ана иттерді кім екен? Че там, ей, жительдер, ана күні ғана ана мынау, мына мынау деп сөйлеп жатыр едіңдер ғой. Е, кешір, біздікі қателік болды. Үйге жайғаса бер. Жарайды, жарайды енді. Өздерің біліңдер. Достар, қуады, иә. Еще мені кет деп алып, есігін жауып жейін. Кеш деп алып, ондайларын айтамын, достар. Маған енді телефонмен де видео түсіруге болады, бірақ достар, короче, мынаны бүйтіп қойып қоямыз да, ана кроватьты алып тастаймыз. Мына сундук ішіне, ей, не істеп жатсыңдар маған? Мына бір сундуктың ішіне мынау сыймайды, достар, иә. Сол үшін маған сандық қою керек. Бүгін менде креатив бар, достар. Ютуб хаус қашан салынады деп жатқандарына, достар, енді бір кішкене кішкене күтіңіздер, сол кезде салынып бітетін шығар. Достар, оның проблемасы көп, оған компьютер алу керек, не істеу керек дегенде ғой. Оның проблемасы жаман көп қой, өте көп. Достар, енді қазір мен креативім бітіп қалмай тұрғанда, енді кішкене жата тұрайыншы енді, достар. Ой, ема, мен креативім бітіп қалыпты, достар. Енді мен қазір сыртқа шығып, огородымды егіп келейін, достар. Ема, жительдер де қатырады. Далада да жаңбыр жауып отыр екен. Житель, кірме менің үйіме, ё-моё. Үнемі соған кіре береді үйге, кіре береді, кіре береді. Мен заттарын жинап тастаймын. Атагамын, атагам болмаса. Мен, короче, достар, не істейміз енді? Достар, мен видеоны аяқтайтын шығармын. Короче, давайте.